Ассалаумағалейкум, қалдарың қалай достар? Мына жерде реальный заказ. Мен осындай скетчинг саудым. Енді осыны логотип жасайтын боладымыз. Яғни бұл жерде мынандай скетчинг логотип саудым. Енді осыны жасау үшін біз осылай линия қойып аламыз. Out дейміз да. Out кнопкасы сап тұрып қойып қоямыз. Ctrl-D дейміз. Ctrl-S, Ctrl-F дейміз да. Айналдырамыз. Енді мына жерге біз круг қою керек болады. Осылай қойып қоямыз. Мына жерге тоже Ctrl-S, Ctrl-F дейміз да. Осылай кругты қойып жібереміз. Осы жерде осы инструментті алып, мына жерде үстіп сала бастаймыз. Мінекей. Осылай қойып қоямыз. Осыны аламыз, Ctrl-S, Ctrl-V дейміз. Мінекей. Осы жерге пока осыны қоя тұрамыз. Мінекей. Осында бір логотип вариант. Осы тұра берсін. Енді мына жерде осы логотипті жасайтын боламыз. Бұны жасау үшін біз тоже жаңағыдай линия қойып аламыз. Қойып қоямыз. Ctrl-G, Ctrl-S, Ctrl-F дейміз де айналдырамыз. И осы жерде біз осы қойып қоямыз. Мінекей. Енді осы жерде біз квадрат жоқ. Квадрат тауып осы логотип жасау үшін осы қойып қоямыз. Енді мына жерге біз стрелканы қойып жүреміз. Мінекей. Енді мына жерде бізге мыналар артық сияқты. Осы қойып қоямыз. Бұл жерде мен сәл үлкейткім келіп тұр осылай. Сөп. Қалыңдығын көбейтеміз. Осыны аламыз да. Мұна инструмент таңдап, осыны өшіретін боламыз. Мына жерде біз осы инструментпен осылай өшіретін боламыз. Мына қоямыз. Мінекей. Қалыңдығын тағы көтеріп көрейік. Мінекей. Бізде осындай логотип дайын болды. Разобрать, окей дейміз. Свойства басып жүреміз. Мінекей. Бізде енді осындай екі логотип дайын болды.
Енді бұны Ctrl S дейміз да. Бұл жерге апарып қоямыз. Бізде. Окей. Мінекей достар, осымен біздікі де осындай логотип дайын болды. Екі түрлі логотип жасадық. Егер де сіздерге пайдалы болсам, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Егер де сіздерге логотип керек болса, маған жазыңыздар, ақылы түрде жасап беремін. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар.